Маңғыстаудағы ең жас ауыл әкімі 26 жаста. Ол Дәулет ауылдық округін басқарып жүрген Жанболат Жақаев. Су жаңа әкімнің болашаққа бағдарлаған жоспары қандай? Ауыл тұрғындары сеніп тағайындаған жас әкім туралы келесі бейне сюжетте. Әр сала бойынша нақты жоспарларымызды талқылайық бүгінгі 2023-те. Жанболат Жақаевтың жасы небәрі 26-да. Аймақтағы ең жас әкім. Құқықтану мамандығы бойынша білім алған. Алғаш қызметін 2017 жылы Мұнайлы ауданда заңгер болып бастаған. Үш жылдан соң мемлекеттік қызметке орналасып, бас маман ауыл әкімнің орынбасары болыпты. Қазір су жаңа қызметінің қыр-сырын меңгеріп жатыр. Әкім болу үлкен жауапкершілік. Өзімнің сайлау алды бағдарламамда бірқатар мәселелер көтерген болатынмын. Және де агитациялық жұмыстар кезінде де халық тарапынан да маған бірқатар мәселелер көтеріліп, шешу жолдарын ұсынған болатын. Қазіргі таңда бұл мәселелердің барлығын шешуге өзімнің күш-жігерімді салып жатырмын. Біз халық үніне құлақ асатын мемлекет, біз қазіргі таңда біз осы жұмыстардың барлығын жергілікті қоғамдастықпен және жергілікті белсенді топпен және жақында сайланған біздің депутаттарымыз бірге атқарамыз деп сенім білдіріп отырмын. Жанболат басқаратын Дәулет ауылдық округінде қазір 10600 халық тұрса, бюджеті 196 миллион теңге шамасында. Жуырда мұнда су жүйесі жаңартылып, көшесіне 4 шақырым асфальт төселіп, заманауи 950 дана көше жарық шамы орнатылады. Десекте атқарылатын жұмыс әлі де шаш етектен, дейді жас әкім. Кітапханасымен бірге 200 орындық мәдениет үйінің құрылысы жұмысын бастайын деп тұр. Ол бойынша да 200 миллион теңге қаражаты осы жылға бөлінді. Бұл кезең-кезеңмен келесі жылдың аяғына дейін бітеді деп жоспарлануда. Сонымен қатар енді ағымдағы жұмыстарымыз бар. Жыл сайын жасалатын ол абаттандыру және ойын алаңдарын салу бойынша. Осы жаңа Дәулет тұрғын үй алабынан осы жылы бір ойын алаңын салу, заманауи ойын алаңын салу жоспарланып отыр. Және де абаттандыру есебімен ауылдық округтегі халықтың мұқтажында жүрген аялдамаларды жөндеу және қажет болған жерлерге аялдамаларды қондыру және мына жаяу жүргінші жолдарды қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп атқарылатын болады. Жаңа қызметіне кіріскеніне 3 ай болған Жанболат ауылдың тыныс тіршілігіне қанық. Өйткені жас шенеунік осы ауылда туып өскен. Осы ретте тұрғындар жас әкімге сенім мол деп отыр. Жастарға жауапкершілік артып, баршамыз қолдау көрсетсек, олардың алар белесі биік болмақ, дейді ауыл тұрғыны Қуаныш Тұрмағанбет. Біздің ауылда шағын ауыл дегенмен де проблема жоқ емес, бар, бірақ енді жаңа айтады ғой, жас келсе іс келеді. Енді осы інімізді әкім сайлағаны осы жұмыстың барлығын атқарады деген ойымыз бар. Негізінде көп деген жұмыстар бар әлі де ауылдарға салатын. Соған енді өзімізбен арасында жиналып, ақылдасып, кейде өзіміз айтамыз, бір ұсыныстар айтамыз, мынаны жасайық, мынандай жасайық деп. Бірақ енді әрбір қойып жатқан сұрақтарымызға, ұсыныстарымызға келісіп, жақсы жарайды аға деп барынша қолтық қоян жұмыс жасап жатырмыз енді осы ауыл тұрғыны ретінде. Әкіммен тығыз байланыстамыз. Айта кету керек, облыста барлығы 54 әкім бар. Олардың біреуі әйел, ал 3 әкім жыл басынан жаңа қызметіне кіріскен. Гүлайна Мерген, Саламат Қайыпов, Дидар.